Енді біз деректерімізді, дәлелдерімізді көрсетуге өтейік. Ең алдымен мен мына тақырыпты сіздерге көрсетіп өтейін. Енді біз бірінші кезекте түркілердің шығу тарихы мен түрк сөзінің этимологиясына қатысты, яғни түрк сөзінің шығу тарихына қатысты мәселені түсіну үшін бірінші кезекте мынау ақпараттарға назар салуымыз керек болады екен. Тарихи Жаһангер кітабының 41-ші бетінде былай деп баяндалған. Барша тарих кітаптарында айтылғандай, Нұхтың нұсқауы бойынша әрбір тайпа басқа-басқа аймақтарға кетіп, барған жерлерін өздеріне қоныс етіп, сол өңірлерде олардың ұрпақтары көбейіп, содан түбегейлі олардың отандарына айналды. Сонда топан суынан кейін бүкіл жер беті Нұхтың иелігінде болғандықтан, кейіннен Тұран деген атауға ие болған жерлерді Жапастың еншісіне берді. Ол Нұхтың үлкен ұлы болатын. Сонда Жапас Жуди тауының баурайынан шығысқа қарай жол тартты да осы аумаққа келіп орналасты. Сөйтіп бұл жерлерді өзіне отан қылды. Жапасты Абу ат-Турк, яғни түріктің әкесі деп те атайды, деп Тарихи Жаһангер кітабының 41-ші бетінде баяндалған. Сондай-ақ Тарихи Жаһангер кітабының 47-ші бетінде түркілер Жапасты Әбілжахан деп те атайды, деп келтірілген. Солайша Әбілжахан сахаралық, яғни жазықтық далада өмір сүретін көшпенді болған. Оның жазды қонысы Уртақ және Құртақ деген тауларда болған. Ол екі мекен өзінше аса үлкен де алпауыт әрі биік таулар болып табылады. Ол аймақта Инанж аталатын шаһар болған. Әбілжаханның қыстауы да сол өңірлердегі Борсық, Қақиян, Қарақорым деп атайтын аймақтарда болған. Бұл жерлердің жақын маңайында Талас және Кәрі Сайрам қалалары орналасқан деп баяндалған. Бұл ақпараттардан біз түріктің әкесі Жапас, яғни Әбілжахан, Жуди тауынан жолға шығып, Уртақ пен Құртақ деген таудың баурайына келіп қоныстанғанын көріп отырмыз. Яғни ол жерлерде Қарақорым, Талас, Кәрі Сайрам деген қалалар орналасқаны айтылған. Енді осы Қарақорым, Талас, Сайрам деген қалалардың қай жерде екенін анықтап көрейік. Сондай-ақ Уртақ пен Құртақ тауы қай жерде орналасқан? Оған да назар салайық. Тарихи Жаһангер кітабында келесідей деректер келген. Яғни Тарихи Жаһангер кітабының 44-ші бетінде түркілердің шығу тарихы жайлы келесідей деректер келген. Жапастың осы түрк есімді ұлынан тараған ұрпақтардың барлығы түркілер деп аталады. Яғни түріктің әкесі Жапас. Жапастың ең үлкен ұлы түрк. Енді ары қарай жалғастырамыз. Тарихи Жаһангер кітабының 44-ші бетін. Сондай-ақ түркілердің ең алғашқы мемлекеті де осы түрк есімді ұлдан басталып алады. Яғни түркілердің ең алғашқы мемлекет құрған осы түрк ата болып табылады екен. Енді кітапты оқуды ары қарай жалғастырамыз. Жапас оғлан, яғни Жапас ұлы түрк Күйеумарстың замандасы болған. Сондай-ақ түркі патшаларының ең алғашқысы еді. Ал Күйеумарс Ажам, яғни парсы патшаларының ең алғашқысы болған. Түркістанда хандық түзім мен мемлекетті басқару үрдісін алғашқы болып осы түрк енгізді. Сөйтіп өзі белгілі бір мерзімде патша болып билік жасады. Тарихи Жаһангер кітабының 44-ші беті. Яғни бұл деректерден біз Түркістанда алғашқы рет түрк мемлекетін негізін қалаған түрк ата екеніне көз жеткізіп отырмыз. Бұл жоғарыда айтып өткен Үртау мен Құртау тақырыбына келейік. Жоғарыда айтып өткен Үртау мен Құртау деген қай жерде орналасқан? Оның жанында Талас, Кәрі Сайрам деген сияқты қалалар болған деп келтірілді. Енді мынау алдарыңыздағы карта Германиядағы Нюрнберг қаласында 1898 жылы шыққан карта болып табылады. Бұл карта Центральной Азии деп аталады. Бұл картада Үртақ тауы бейнеленген. Мен қазір сіздерге үлкейтіп көрсетейін. Міне бұл кескінде көріп тұрғандай Уртақ Геп деп жазылып тұр. Яғни Геп деген немісше таудың жазылуы болып табылады екен. Қысқартып жазылған белгісі. Уртақ деп жазылып тұр. Яғни Уртақ, қараңыздар. Жоғары жағында Талас өзені көрініп тұр. Талас өзенінің бойында Әулие ата, яғни қазіргі Тараз қаласы, Тараз қаласының бұрынғы атауы Әулие ата. Одан сәл былай қарай жүретін болсақ, Қаратау көрініп тұр. Қаратау, Түркістан, Шымкент, Қазығұрт, Ташкент бәрі сипатталып тұр. Яғни біз бұл картадан нені түсінеміз? Біз бұл картадан Қаратау мен Алатау, Үртақ пен Құртақ екеніне көз жеткізеді екенбіз. Енді тағы да төменде мен қазір тағы бір картаны көрсетемін сіздерге. Негізі бұндай карталар баршылық. Үртақ пен Құртақтың Алатау мен Қаратау екенін дәлелдейтін карталар бар. Сондай карталардың бірі карта Киргизский степи и Туркестанского военного округа деген 1866 жылы шыққан картаға назар салайық. Бұл жерде де Уртақ тау деп, Голый Уртақ тау деп көрсетіліп тұр. Бұл жерде де
Талас өзені бейнеленген және оның бойында әулие ата бейнеленіп тұр. Және бұл жерде Меркі қаласын көруіңізге болады. Сондай-ақ басқа да Қаратау сияқты таулар өз орнында бейнеленген. Бұл карталардан басқа да осы сөздерімізді дәлелдейтін басқа да карталар бар. Міне бұл жерден біз сол көне ортағасырлық кітаптарда жазылған Үртақ пен Күртақтың Алатау мен Қаратау екеніне, және түрк бірінші болып Түркістанда Алатау мен Қаратаудың баурайында Түркістан деген мемлекет құрды деген сөз, міне осы Алатау мен Қаратаудың баурайында түрік ата өзінің бірінші мемлекетінің негізін қалаған және сол жерде жерленген деген сөз осыған дәлел болады екен. Енді түрік атаның жерленуіне, түрік ата қай жерде жерленді деген сөзге келетін болсақ, онда біз тағы да Тарихи Жаһангер кітабының келесі беттеріне көз салуымыз керек болады екен.